Армысыздар, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен аяулым Күлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызым. Қазір көретіндеріңіз. Маңғыстауда мердігер жер астына құбыр жүргізу үшін су келіп тұрған желіні кесіп кеткен. Бір аптадан бері тіршілік нәрінсіз отырған жұрт енді қайтпек. Шымкентте мемлекеттік бағдарламамен берілетін үйді салған жұмысшылар жет айдан бері еңбек ақысына жет алмай жүр. Бюджет ақшасын алып алған мердігер ізін суытқан ба? Қазақстандық пара дзюдошы Ақмарал Науатбек Париждегі паралимпиада ойындарының чемпионы атанды. Қазір спортшыларымыздың еншісінде қанша медаль бар? Айдың күннің аманында Маңғыстаудағы 50-ге жуық отбасы бір аптадан бері шерге су таппай шөлден кеуіп отыр. Атамекен ауылындағы жұрт құрылыс мекемесінің жер астына құбыр төсеу үшін су келіп тұрған желіні кесіп кеткенін айтады. Салдарынан көпшілік тіршілік нәріне зар болып қалған. Толығырақ тілші айтады. Көшеге құбыр жүргізу үшін қазу жұмыстары барысында техника ауыз судың құбырын кесіп кеткен. Салдарынан тұрғын үйге келетін су көшеге ағыпты. Мердігер мекеме өз жұмысына салғырт қарағандықтан ауыл тұрғындары енді бір аптадан бері ауыз сусыз отыр. Мінекі дренаж қоямыз деп, мына жерді қазды. Ол дренаждың біздерге не қатысы бар, білмейміз. Мына бетіне шығып тұр қазған трубасының бәрі. Оны біз мына 1 метр қылып қазған, бетінің бәрі трубасы бетінде тұр. Неге оны бет 1 метр қылып қазды? Бетіне труба қойып кететін болса. Енді біз не істеу керекпіз? Мінекі судың тұрысы мына. Құбыр төсеу жұмыстары жер асты суын көлге құю үшін жасалып жатқан шаруа. Бас аяғы 2 шақырымдық жұмысқа жергілікті бюджеттен 7 миллион теңге қаржы бөлінген. Тапсырыс беруші ретінде осы ауылдық округтің әкімі ретінде тұрғындармен кездесіп, екі мердігер мекемеменен тұрғындардың арасында қазір мен кепіл бола аламын ауыл әкімі ретінде. Аптаның соңына дейін орын алған кемшіліктердің барлығы жойылып, мердігер мекеменің тарапынан қалпына келтіру жұмыстары толықтай жүзеге асырылатын болады. Бүгін кешке болмаса ертең максимум бұл бүкіл мына үй жақтарға барып тұрған линия барлығы жалған. Сосын мына үйлерге су беріледі барлығы. Мәселе көтерілген аумаққа мердігер мекеме өкілі мен ауыл әкімі де келді. Жауаптылар құбырды жүргізу жұмыстары аяқталған соң көше жолдарында ретке келтіріп береміз деп уәде берді. Руслан Мұхан, Мұхағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Алматы телеарнасы. Шымкентте мемлекеттік бағдарламамен берілетін үйді салған құрылысшылар шу шығарды. Өйткені мұндағы бір топ азаматқа бір жылдан бері жалақы берілмей келген екен. Осыған наразы болған бұқара 7 ай бойы тегін жұмыс істегендерін айтады. Ал келісім шартқа отырған компания бюджеттен тиесілі соманы алып ізін суытқан. Назерке Күбасова мән-жайды айтады. Бұл Бозарық шағын ауданындағы 10-нан астам тұрғын үйдің іргетасын құйып кірпішін қалаған жұмысшылар. Арасында Өзбекстан азаматтары да бар. 7 ай бойы мемлекеттік бағдарламамен берілетін үйді салған олар сол күйе жалақымызды ала алмадық деп қынжылады. Біздің талабымыз жаңа осынша халықтың еңбек ақысын берсін. Үйлерінде кредиттері бар, нандары бар, үйлерінде апарамай жатқан. Өзбекстанның азаматтары бар бұл жерде. Үйлеріне қайта алмай жатқан бір жылдан бері. 5 қабатты баспана мемлекеттік бағдарламамен үй кезегінде тұрған азаматтарға былтыр берілу керек еді. Бірақ алматылық мердігерлердің былығынан пәтерлер биылда табысталмайтын сыңайлы. Алашуға булыққан бұқара тиесілі табысымыз қайтарылмаса, құрылысты қиратамыз деп бекініп отыр. Біздің сотқа беріңіздер, сотқа беруге біздің қазір таңда ақшамыз да жоқ. Сотқа беру үшін біздің сот пошлина, государственная пошлина деген бар. Соны төлеуіміз керек 3%. Ол 2,5 миллион ақша. 2,5 миллион ақша тұрғын қазір ары бері жүретін ақшамыз да жоқ. Біз енді ары қарай не істерімізді білмейміз. Мына үйлерді бұзамыз ба, басқа қыламыз ба? Егер де ақшасын бермейтін болса, үйлерді бұзып, материалдарды бұзып алып кетеміз енді. Басқа амалымыз жоқ. Алматылық құрылыс компаниясы Шымкенттен өзге Алматы облысы, Қостанай және Петропавл қалаларынан да тапсырыс алған. Қызығы, жалақы жыры осы аталған өңірлерді де өзекті көрінеді. Мысалы, күнігіші орталық кеңсеге Қонаевтағы құрылысшылар жиналып шу шығарыпты. Наразы топтың сөзін тыңдауға келген компания өкілі аталған мәселені шешу үшін құрылтайшылардан бастап директорлар алқасының түгел ауысқанын айтып ақталды. Қазір только аудит өткіземіз компанияда, ол сол кезде уже белгілі болып, ақшаның кім қайда жұмсаған, қалай жұмсаған. Біздің ауылымыздағы подрядчик бар, бізге қарыз подрядчик. Сол подрядчик біздің қарызымызды жалады деп, сондай хаттама бердік.
Айта кетейік, жарты жыл бұрын Алматы облысының еңбек инспекциясы басы дауға қалған бұл компанияға айыппұл салған. Ала тексеру жұмыстарын қалалық инспекция жүргізген еді. Алайда жалақысын даулаған жұртқа әзірге бұдан келіп кетер пайда болмаған сыңайлы. Әзірге Күмбасова, Александр Крапивкин, Алматы телеарнасы, Шымкент. Алматының Бостандық ауданында медициналық қызмет көрсету сапасы артады. Бұл туралы қала әкімі Ерболат Досаев халықпен кездесуінде айтты. Маусым айында Манас көшесінде тәулігіне 500 бала қабылдай алатын жаңа шұғыл медициналық көмек көрсету орталығы ашылды. Халықаралық стандарттарға сәйкес салынған ғимаратта 26 реанимациялық орын, 4 операциялық блок және кең диагностикалық бөлімше бар. Сондай-ақ қала басшысы нөмірі 4-ші және нөмірі 12-ші емханалардағы қайта жөнде осы жылдың 90-ында аяқталатынын жеткізді. Ал перинатология және балалар кардиохирургиясындағы жаңғырту жұмыстарын бітіру келер жылдың ақпан айында жоспарланған. Ерболат Досаев атап өткен тағы бір өзекті мәселе жол көлік инфрақұрылымын модернизациялау. Бұл тұрғыда биыл ауданда біршама маңызды жобалар іске асырылыпты. Жыл басынан бері 14 көшеге ұзындығы 12,5 километр болатын орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Осы жылдың қазан айының соңына дейін ұзындығы 17,5 километр құрайтын 19 көшеге орташа жөндеу жұмыстарын қамтылады. Ағымдағы жөндеу жұмыстары аясында 69 көшеде 22,000 шаршы метр жолда жұмыстары жүргізілді. 24 жылдың қараша айының соңына дейін қосымша 8,000 шаршы метр жол жобасын саламыз. Сонымен қатар қала әкімі Бостандық ауданында ауыз су мәселесін шешу қарқынды жүзеге асырылып жатқанын тілге тиек етті. Қазан айында 1 километр су құбыры мен кәріз желілерін реконструкциялау аяқталады деп күтілуде. Ал Ерменсай шағын ауданы тұрғындарын сумен қамту мақсатында қуаттылығы тәулігіне 9,000 метр куб болатын су алу ғимаратының құрылысы жүргізіледі. Ауданда әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту үшін жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 4,000 орындық 2 жаңа мектеп салынып жатыр. Олардың бірінде құрылыс осы жылдың соңына дейін аяқталады. Ал Егізбаев көшесіндегі 2,5 орындық мектеп 2025-тің мамырында бітеді. Қала басшысы сондай-ақ мегаполистің жылыту маусымына дайындығы жайлы сөз қозғады. Нұрлытау шағын ауданындағы 68 километр сумен жабықтау және 34 километр кәріз жүйелерін құрылысын жобалық сметалық құжаттамасын жуық арада аяқталады. Мемлекеттік сараптамадан шығуы осы жылдың қарашасында күтіліп отырмыз. Ол проекттің болжамды сомасы 16 миллиард теңге. Осы жобалар Бостандық ауданы жоғарғы бөлігінің 25,000-нан астам тұрғынын сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуге мүмкіншілік береді. Жылыту маусымы басталғаннан кейін 5-3 километр жылу желілерін басталғанға дейін 5-3 километр жылу желілерін реконструкциялау аяқталады. Сан ұлтқа сая болған сыр елінде Қазақстан халқының тілдері күні мерекесі аталып өтті. Іс-шаралар жоспарына сәйкес апта бойы түрлі форматтағы жиындар ұйымдастырылып, тілі бірдің тілегі бір атты қорытынды кеште тіл жанашырларына құрмет көрсетілді. Өңірдегі әріптес тақырыпты толықтырсын. Елена Рыбина қаладағы зияткерлік мектептің баспасөз бөліміне жетекшілік етеді. Қаршадайынан қазақ тілін меңгерген ол қалалық телеарнада тележүргізуші болып еңбек жолын бастаған. Тілге құрмет, елге де құрмет дейді ол. Жұмыс барысында журналистерге алдымен қазақ тілінде ақпарат беруге асығады. Қортынды іс-шарада құрмет төрінен көрінген қыз қазақ тілімен қатар ұлттық құндылықтарды ұлықтап көпке үлгі болып жүр. Бұл мереке жалпы кез келген қазақстандық үшін ерекше деп санаймын. Бұл біздің қазақ тілін дамытуға өзінің үлесін қосқан осы алаш арысы Ахмет Байтұрсыновтың туған күнімен сәйкес келіп отыр бұл мереке. Біздің Қазақстан көп ұлтты мемлекет, біздің Қызылорда өңірінің өзінде 98% қазақ халқы тұрады. Қалған өзге ұлт өкілдері де осы мемлекеттік тілді үйренуге, оны насихаттауға барынша атсалысып келеді. Тілдің мәртебесі қашанда биік, себебі ол қай ұлттың болмасын баға жетпес асыл мұрасы, басты құндылығы. Осы бір құндылықты құнттауда қызылордалық ғалымдар мен тіл жанашырларының еңбегі ерекше. Бүгінде мамандар өңірдегі қоғамдық тамақтану орындарындағы ас мәзірін қазақ тіліне аударып әдістемелік құрал дайындаған. Осының нәтижесінде бұл олқылық едәуір қалыпқа келе бастады. Бұл еліміз бойынша тұңғыш рет Сыр өңірінен бастау алған қоғамдық тамақтану орындарындағы ас мәзірлерінің мемлекеттік тілдегі лингвистикалық базасын қалыптастыру мемлекеттік әлеуметтік жобасы аясында жергілікті ғалымдар атқарған зор еңбектің нәтижесі.
әдістемелік құрал республика тарапынан оңбағалан өңірлерге таратылуда. Салтанатты іс-шарада қазақ тілінің қолдану аясын кеңейтіп, мемлекеттік тіл саясатын жүргізуге айрықша атсалысып жүрген тіл жанашырлары облыстың ғылым және жоғары білім министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталды. Сонымен бірге мемлекеттік тілді насихаттаудағы жетістіктері үшін бірқатар ұжымға арнайы номинация табысталды. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы. Қазақстандық парадзюдошы Ақмарал Науатбек Париждегі паралимпиада ойындарының чемпионы атанды. Ол 48 келі салмақта сынға түсіп, финалда франциялық Сандрин Мартинені Иппон ұпайымен жеңді. Сондай ұлттық құраманың қоржыны тағы бір медальмен толықты. 100 метрге брас әдісімен жүзуде Нұрдәулет Жұмағали мәреге екінші болып келді. Осылайша қазақстандық спортшылардың еншісінде қазір 2 алтын, 2 күміс және 1 қола медаль бар. Сыр өңірінде домбыраның құлағында ойнап, күйді нақышына келтіріп орындайтындар жетерлік. Ал төрден түспеген күйелі аспапты сапалы етіп жасайтын хас шеберлер керісінше санаулы. Солардың бірі Ақбіркіт Жауынғаров. Аз болса да ісі саз ұстаздан өзге өңірлерден келген шеберлердің де үйренері көп. Ақбіркіт Жауынғаров домбыра жасауға бала күнінен қызығушылық танытқан ұсталыққа ебі бар жігіт шеберлерден дәріс алып, музыкалық аспапты жасаудың қыр-сырын меңгергеніне 10 жылға жуықтапты. 2 жыл бұрын жеке шеберханасын ашып, кәсібін бастаған. 1 200 000 берген кезде өзім керекті станоктарымды алдым, әрі қарай 90% негізі адамның қолын еңбегін талап ететін кәсіп бол деген бағдарламамен әрі қарай өзім кәсібін жалғастырып кеттім. Қазіргі таңда өзім қасында бір жұмысшым бар, бір домбыра. 10-15 күнде жасалды. Бірақ біз бір домбыраны ғана алып шықпаймыз. Бірден 5 домбыра, 10 домбыраны бәрін бірдей жұмыстарын жасай береміз. Түркі жұртының тарихы бағзы дәуірден бері домбыраның пернесінде заманалардың зердесінде сыр болып шертіліп келеді. Міне қазақ үшін осыншалықты құнды аспапты құрастыру шеберлікпен шектелмей, таным таразысында електен өткізеді. Ағаш ұстасы арнайы музыкалық білімі болмаса да мақам саздың мәнін терең ұғынамын деп отыр. Бұл қасиеті әрбір домбыраның дыбысы күмбірлеп, үнінің таза шығуына көмектеседі. Жалпы аспаптың сапалы шығуы қолданылатын ағашқа тікелей байланысты дейді ұстаның өзі. Шебер сондықтан жергілікті қара ағашты пайдаланады. Өйткені қара ағаш акустикалық материал, әрі дыбыстың тербелісі мен үніне тікелей әсер етеді екен. Осы қара ағашты пайдаланамыз. Өте өзінің узоры мынау. Осыны біз домбыраға пайдаланамыз. Артқы шанақ деп айтылады, сол шанаққа осыны пайдаланамыз. Сөзбен жеткізу негізі қиын, шындығы керек. Негізі қол ғой бізде жұмыс жасайтын. Алақанмен көп жерлерде негізі ағашты сеземіз, қай жері ойық, қай жері тегіс. Біздегі домбыраларды осы сыр елінде сату үшін шеберлерді көбейтуіміз керек. Сол бірінші мәселе. Домбыра жасау ептілікті, төзімділікті қажет етеді. Шебер үшін үнемі ізденісте болу да маңызды. Осы мақсатта еліміздің әр өңіріндегі ұсталар бір-бірімен өзара тәжірибе алмасып тұратын көрінеді. Мәселен, тараздық шебер Алмас әріптесінің өнері мен дағдысын меңгермекке Қызылордаға арнайы келген. Аспаптың түр түрін жасай беремін. Қыл қобыз, жетіген, домбыра. Мен өзім ата кәсіп, атам, әкем толықтай отбасымызбен осы шеберханамен осы кәсіппен айналысамыз. Әргім әрқалай жасайды домбыраны, әргім әрқалай істейді. Менің жасасым бөлек, боксерлердікі бөлек, сол бір-бірімізге керектісін аламыз. Өссек, көрсек деген мақсат қой әйтеуір. Шағын шеберханадағы қызу тірлік тапсырыс түскенде бір сәтте толастамайды. Тұтынушының талғамына сай домбыра жасап шығу ұстаның басты ұстанымы. Шәкірт тәрбиелеуді қолға алған ол, болашақта цехын үлкейтіп, өнім көлемін арттырмақ ниетте. Сондай-ақ өнер орталығын ашып, ұлттық құндылықты ұлықтауды жоспарлап отыр. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы. Әзірге айтарымыз осы. Сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.